Кредит картада қалай сайламаға болайықтан? Кредит карта деген ол ел құры сіздің ақшаңызға туыл, а банктың ақшасына да. Кредит карталарының пайдалана келіп, сіз банктың борышқаға ақша алмаға болайықсыңыз, соң оны артына қайтармаға да. Кредит карта алаяқ болсаңыз, біріншіле не затқа есетпей керек болады. Сол сорауды шешіп қарияңыз. Бірінші сорау. Ақиқатлай да сол кредит карта сізге бек керек екенім. Әлбетте кредит карта бек оңайлы зат. Санап, балаулап, бек тешкереулі ойланып, сақ болып, финанс құлықларын жүргізіп білген инсанға. А егер сіз бір мәнеден ақшаңызды керек уақытта банкке жеткіре алмасаңыз, банкке көлем ақша қайтарыңыздың ақында да мұтпаға ярамайды. Сол уақытта сіздің өзіңізде бір иылған ақшаңыз да қолыңызда болмаға керек. Кредит картасынан қалай пайдаланмаға керек? Артығырақ ақша төлемей. Егер сіз кереңде кредит картады алмаға өгірсеңіз, басқа банктың де карталарын теңлестіріп, сайластырып қарасаңыз, ол да пайда болар. Біріншілей, кредиттің лимитіне есетіңіз, грей заманын қараңыз, бонусларын біліңіз. Тоқтап, әрбірісінде тешкеріп қарияңыз. Кредит лимиті. Банктың берек ақшасы сіздің қайғадыр ақшады төлемеге болаяғыман тар байланысы болады. Егер сіз сол банктың клиенті болатаған болсаңыз, белгі ол сізге лимитін көлем етпеге де үлгірер. Кредит лимитін өстірмеге де болар, егер сіз төлеулерді тек кредит картасыман бітірсеңіз. Грейс период. Ол көбінше бәрі кредит карталарда бар. Сол болжалда қолландылған ақшаға процентлер саналмайдылар. Ен банктың борышқаға ақша алсаңыз, ен заманыман оны артына қайтарсаңыз, қосымша басқа ақша төлеулер етілмейді. Көбін шәлде грейс период ол 30 күннен 60 күнге дейін озбаға болады. Бірер банктер сізге қосымша льготасы болған заманды да бермей болайықлар. Болған үшін ол да өз-өзінен бола қоймайды. Сол белгілі сіз кереңде алған борышларыңыздан бір кесегін төлемеге керек ақында мұтпаға ярамайды. Шықтылаждар кредит картасыман пайдаланған уақытқа. Банк алған борышыңыздан басқа болып енді де шықтажылар еттірмей болайық. Айтпаға процент төлету кредит картасыман пайдаланған үшін. Төлеулері бір елдің бойында сізді ажеслеп ергенлер үшін. Банктінің ақша алу, еді көшіру үшін комиссия алуы болады. Сонадан себеп әрдайымды бәрі осықыларды бек тешкерулі қарасаңыз есетіңіз. Банк сізге тағы да қосымша услугалар ендірме болайықлар. Айтпаға страховка, ерек ерде сіздің құлықларыңызды жүргізгенер үшін, кәреткенер үшін, удаленка деп, ақша санларын қоспа болайықлар. Сонадан себеп күні бүрін бәрі осықыларды ертерек білсеңіз ол да сізге пайда. Тағы да бір затқа есетіңіз. Көбінші әлде банклер сіз ақша шешкен вақыттан сізден процент сылама болайықлар. Білмеге тиісілі сол процент шешілген ақшадан саналам, яде ақша шешілгенде фиксированы бір белгі сан ақша алынады екен. Комиссия сізден бір картаңыздан басқа картаға көшірген үшін де сылама болайықлар. Сонадан себеп сізге бек 300 есық, ол кредит картаңыз бен төлеулерді интернет күндерде озғарсаңыз. Бонуслар ен программа лояльностьлер. Программа лояльность деген аңлам ол шықтажыланған ақшалардан бір кесек ақшаларды сізге артына қайтару есігі болады. Карталарды сайлағанда есіңізге салыңыз. Айтпаға, сіздің көлеңіз жоқ болса, бензин құюға сізге бонус берілетін болса, ол есік сізге келіспейді. А егер сіз тез аралап самолетпен ұшулар ететін болсаңыз, сізге бонус мили деген есік айлық бек келісілі болып қалады. Банктен маған сауғалаған кредит картасынан мен пайдаланмаға болайықпын ба, яде болайықтымын ба? Бірер банктер өзінің клиенттеріне кредит карталар сауғаламаға болады.
айтпаға кредит алуға мағлұматлар әзірлеген шақта сол кредит карталарды банк клиентлеріне өз кабинетінде, яде мобиль приложениесінде, яде банкке келіп активировать етпеге талаплайды. Бұ үсті тез оқ етпеге ярамайды. Сіз сол картаңызды іс-әрекетіне әзірленгей оқ, сіздің шоттан ақша кемітілі басламаға болады. Сонадан себеп, сауға берілген кредит карталарды бастегенде оның іс-әрекетін еберектін алдын терен ойларыңыз. Сол карта сізге керегім, яде керекті ол екерім. Тешкерулі йосықларын қараңыз. Белкі сауғалаған карта сізге йойым коба келмей болар, келімге көре. Сол заманда сіз картады банктың өзіне қайтарсаңыз, ол төз тура ой болар деп білеміз. Бірерде банк сізге картады тура-турадан почтаман үйгой бермей боляқлар. Ол көріністі бек тәуекелі ел. Неге десең, ялған әдем сіздің бәрі керекті қағытларыңызды картке соғып алмаға болады. Ол да бек қауфлықтың елі болады. Тамамлай келіп, қайсы кредит картасыман пайдаланмаға, қолланмаға болайға ақында деп айтпаға болады. Әр дайымда қолыңыздағы келісулерді, әзірлеген мағлұматларды бек тешкерулі оқыңыз, басқа банклермен бірге оны теңдестіріп қараңыз. Заман-заманман борышларыңызды ябыңыз, грей заманның мажаларынан шықпасқа қараңыз. Төлеулерді карталарыма япсаңыз, ол сізге демеу. Банктен қағыт ақша алмай етсеңіз, ол да бек игі болар. Сайлаған өзіңізге пайдалы программаларды қараңыз, бонус имаға да қараңыз. Әр дайым да біліңіз, банктен алған ақшаңызды қай заман болса да сіз оны артына қайтармаға керек ақында бір заманда мұтпаңыз. Банкте лицензиясы болса да, яде болмай қалса да.